Адамның денсаулығы қоғам байлығы. Әрбір адам өз денсаулығының мұқты болу жолдарын қарастыру керек. Дені сау адамның көңіл-күйі көтеріңкі болып, еңбекке әрқашан құлшына кіріседі. Халқымыз дені саудың жаны сау деп орында айтқан. Армысыздар, қымбатты телекөрермендер, эфирде 36-6 бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Балауса Жақсыбай. Алдымен аңдатпаған назар аударайық. Балаға екпе салғызбайтындардың қатары жыл санап артып келеді. Себебін сәлден соң Меднюс айдарында айтатын боламыз. Шипагер айдарында перинаталдық орталықта 20 жылдан артық қызмет атқарып жүрген акушер Гузель Шафкатовна жайлы баяндаймыз. Денсаулыққа пайдасы дейтін бір қатар кеңестерімізді ауырмаудың жолын іздеу айдарынан біле аласыз. Көкшетауда балаларды екпемен қамту көрсеткіші 95%-ді құрағанымен 318 баланың ата-анасы одан бас тартып отыр. Бұл туралы вакцинация және иммунитет тақырыбында өткен дөңгелек үстелдегі бас қосуда мәлім болды. Ұйымдастырушылардың көздегені вакцинациядағы ең өзекті мәселе болып табылатын ақпараттандыру әрі түсіндіру жұмыстарын дұрыс жүргізу. Балаға екпе салғызбайтындардың қатары жыл санап артып келеді. Мәселен, бала туғаннан кейін қойылатын БЦЖ екпесінен бас тартқан ата-анасыны 2016 жылы 6 болса, 2017 жылы 26-ға жеткен. Ал жалпы вакцинация бойынша өткен жылы 318 ата-ана екпеден бас тартқан. Жұртты вакцинадан шошытып отырған мәселенің бірі екпенің сапасына деген сенімсіздік. Егуден соң бала сал болып қалуы мүмкін деген алып-қашпа әңгімелер. Жиынды ұйымдастырушылар ата-аналардың бұл пікірлері теріске шығарып, керісінше екпе салынбаса, балалар арасында түрлі індеттің таралуының артатындығын алға тартуда. На сегодняшний день остается актуальной проблема отказов от вакцины. Еліміздің аумағына сырттан әкелінетін екпенің барлығы да дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының сертификатына ие. Сондай-ақ олар біздің елге келісімен республикалық зертханада тексеруден өтеді. Сапасы мен қауіпсіздігі тексеріледі. Қазақстанға келетін вакциналар әлемдегі ең ірі және сенімді өндірушілерден сатып алынады. Атап айтқанда, біз екпеге қажет дәрілерді Еуропа, Жапония мен Францияның компанияларынан сатып аламыз. Екпе егілерде бала толығымен тексерістен өтеді. Егер баланың дені сау болса, екпе егіледі. Өз басым ата-аналарға айтарым. Егер бала сау болса, ол екпені жеңіл көтереді. Ата-аналардың екпеден бас тартуына тағы бір үлкен себеп діни жат ағымдар мен ғаламтор. Діни наным сенім негізінде бас тартқандар екпе баланың науқастануына немесе денсаулығына кінәрат келтіреді деп ойлайды. Сондай-ақ интернет желісіндегі екпенің қауіпі жөнінде еш дәлелсіз келтірілген болжамдар мен үгіт-насихаттар да кері әсерін тигізуде. Заходить на каждый из этих сайтов, заходить в каждый из этих видео, то мы видим, что данная информация, она не обоснована. Қазіргі таңда ғаламторда жүрген түрлі ақпараттар халықты вакцина екпеуге шақырады. Бірақ сайттардағы ақпараттар тек әлдебіреулердің жалған әңгімелері болып табылады. Оны бір білікті маман немесе профессорлар жарияламайды. Сондықтан да біз өз тарапымыздан дұрыс ақпараттандыру жұмыстарын жүргізудеміз. Қазіргі таңда түсіндіру жұмыстарымен бүтін бір ақпараттық топ айналыса бастады. Қазақстанда балаға салынатын екпелер сәбиді болашақта 21 түрлі аурудан қорғайды. Сондықтан дәрігерлер біздегі екпені әлемдегі ең пайдалы әрі сапалы екенін айтып, ата-аналарды балалардың денсаулығына немқұрайлы қарамауға шақырады. Моему ребенку 8 лет. Менің балам 8 жаста. 6 жасқа дейін біз барлық екпелерді жасадық. Біз екпеге қарсы емеспіз. Егер ол баланың денсаулығы үшін керек болса, әрине қарсылығымыз жоқ. Мен ана ретінде ақ халаттыларға толығымен сенім артамын. Численность детского населения в нашей поликлинике, городская поликлиника, 18197 детей. Біздің қалалық емханадағы балалар саны 18197. Осы жылы екпеден бас тартқан балалар саны 172-ні құрады. Яғни бұл барша тұрғындардың 1%. Бұл көрсеткіш көп болмағанымен жыл сайын екпеден бас тартқан ата-аналардың саны артуда. Менің айтарым, ата-аналар балаларына екпегуден бас тартып, балаларын үлкен қатерге тігеді. Бұл мүлдем дұрыс емес. Біз емханада екпеден бас тартқандарды дұрыс ақпараттандыру мақсатында түрлі іс-шаралар өтеді. Емханада бөлімшелерімізде дөңгелек үстелдер өткіземіз. 4-5 ата-ана болсын, біз барынша дұрыс ақпарат беруге тырысамыз. Сондықтан да ғаламторда не болмаса, халық арасындағы сөздерге құлақ асқанша арнайы мамандардан кеңес алса деймін.
Облыс бойынша медицина саласы мекемелерінің қызметкерлері түсіндіру жұмыстарын үнемі жүргізіп отырады. Ондағы басты мақсат дәлелді дәйектер келтіре отырып, екпеден бас тарту кез келген ата-ананың конституциялық құқығы болмағанымен, мұның соңы өкіндірер жағдайға әкелуі әбден мүмкін екендігіне олардың көздерін жеткізу. Көпшілікке түсіндіру жұмыстары сауатты жүргізілсе, қашанда оң нәтижеге қол жеткізілетіндігі анық. Жүкті әйелдерге сауатты қызмет ұсына білу үшін акушерлерге міндетті түрде медициналық құрылғыларды, онымен жұмыс істеу тәсілдерін екі қабат әйелдерге тағайындалатын арнайы дәрілік препараттарды білу және төтенше жағдай туындаған кезде шұғыл көмек көрсетуге дайын болу керек. Шипагер Айдарының кезекті кейіпкері Гузель Юспанова мұны жақсы біледі. Шипагер Айдарының бүгінгі кейіпкері Ақмола облыстық перинаталдық орталығында ширек ғасырдан астам уақыт акушер қызметін атқарып жүрген Гузель Шафқатқызы Юспанова. Дәрігердің еңбек жолы ең алдымен осы мекемеде басталған. Акушер маман нәзік жандылар мен оның сәбиінің өмірін сақтап қалу жолында көп еңбектенеді. Родилась я в Кокчетаве, выросла здесь. Мен Көкшетау қаласында туып өстім. Арманым орта мектепті бітірген соң медбике болу еді. Себебі отбасымда әпкем де дәрігер болатын. Өзім іште медбике болып, көмегімді қажет ететін жандарға қол ұшын беруге дайындалып, медициналық училищені тәмамдаған соң перинаталдық орталыққа жұмысқа тұрдым. Ол кезде перинаталды орталық перзентхана болатын. Өз жұмысымды өте қатты ұнаттым. Акушер мамандығының қыр-сырын меңгердім. Медициналық училищені бітірген уақыттан бастап осы мекемеде жұмыс істеудемін. Бұл мекемеде менің осы мамандықты меңгеруде көмегін көрсетіп, қол ұшын берген ұстаздарым жұмыс істейді. Мен ол кісілерге ризамын. Отбасым шағын, өсіп келе жатқан 13 жасар қызым бар. Бірақ ол дәрігер боламын деп ойламайды. Жұмысымның қиындығын көріп, заңгер болуды қалап жүр. Адам жанының арашасы атану абыройлы міндет. Гузель Шафқатқызы бұл тұрғыда емделушілеріне жанын беруге даяр тұратын ақылатты абзал жан. Осы баламның туған күніне бүгін екінші күн болды. Біз осы босаған кезінде акушер Гузель Шафқатқызына өзінің көп үлесін қосты. Ол менің бірінші босанғанда да, екінші босанғанда өзінің босаған кезінде ақыл кеңесін айтып, сол көп көмектесті. Ол кісіге үлкен рахмет, осы босаған кезінде өзінің ақылын айтып, өзінің ісін адал атқарады. Сонымен қатар Гузель Юспанова алдын алу емдеу шараларын жүргізеді. Көптеген тексеру тәсілдерінің көмегімен іштегі нәрестенің дұрыс жетілуін бақылап отырады. Ең бастысы, қандай іспен айналсаң да өз жұмысыңды жақсы көру маңызды, дейді маман. С ней коммуникабельно мы общаемся, то есть. Медбике болудың ең басты талабы ол өз жұмысын сүйуі керек. Өз мамандығына адал болып, жан-жақтылықты танытуы керек. Сонымен қатар шыдамдылық көрсетіп, емделушілерге түсіністікпен қарап, өзара сенімді орнату ең маңызды. Күніне сағат сайын, тіпті минут сайын бірнеше сәби дүние есігін ашып жатады. Ал оның дені сау болып өмірге келу үшін тәжірибелі мамандар қолдарынан келгенін жасайды. Акушерлер болса, әйелдерді жүктілікке дейін, аяғы ауыр кезде және босанғаннан соң да бақылауда ұстайды. Тырнақтарды күту, тырнақтар икемділік пен қаттылықты жоғалтпау үшін оларға лимон шырыны мен май қоспасын жиі жағу керек. Талып қалу. 100 грамм құрғақ лимон қабықтарын ұсатыңыз, 1 литр арақ құйыңыз. Анда-санда шайқап отырып, 3 апта жылы жерде ашытыңыз, сүзіңіз. Күніне 3 рет 25-30 тамшыдан қабылдаңыз. Жасарту. Қабығымен 3 лимонды, 5 бас сарымсақ, 3 стакан мүкжидекті сығыңыз. 7 стакан қайнатылған сумен ашытыңыз. 2 күнге салқын жерге қойыңыз, сүзіңіз. 400 грамм бал құйыңыз. Араластырыңыз, тағы 2 күнге салқын жерге қойыңыз. Күніне 3 рет бір ас қасықтан ішіңіз. Сүйелдер, 2 лимонның ұсатылған қабығын 30% сірке судан 0,5 стакан құйыңыз. Тығыз жабылған ыдыста кезеңдеп шайқап отырып, 8 күн ашыту сүзіңіз. Осы тұңбада суланған тампонды күніне бірнеше рет сүйелдерге жағыңыз. Секпілдер, 100 грамм бал алып, 1 лимонның шырынымен араластырыңыз. Осы қоспамен дәкеден жасалған майлықтарды
дымқылдатыңыз және секпілдер жабылған жерлерге 15-20 минутқа жағыңыз. Табысқа жету үшін үнемі 15-20 маска жағуға болады. Гипотония – төмен қан қысымы болған кезде климактериялық кезеңде тамақтан соң үңгітілген кофе дәмдерінен 50 грамм, 0,5 килограмм балдан және 1 лимонның шырынан жасылған қоспаны 2 сағаттан кейін 1 шай қасықтан қабылдаңыз. Қоспаны тоңазытқышқа сақтаңыз. Бас ауруы – жаңа піскен лимонның қабығын алыңыз, тетрадан тазартыңыз. Қабаққа салыңыз және бірнеше уақыт ұстаңыз. Кейін терінің үстіне лимон қабығының астында қызыл таңба пайда болады. Ол қызыйды және қышиды. Ал бас ауруы басылады. Аяқ сіңірінің тартылуы. Аяқтың табанына таңертең және кешке лимонның шырынын жағыңыз. Және жүрмеңіз. Аяқ киімді шырын кепкенше кимеңіз. Емделу курсы 2-7-ден аса емес. Мандарин қабығында эфир майы, фитоцид, дәрумен, антиоксидант және басқа да пайдалы заттар көптеп кездеседі. Сондықтан оның қабығында қажетке жарата біліңіз. Кезекті мақаламызда оның адам денсаулығына пайдасын айтамыз. Бірінші, ішіңіз кеуіп, дисбактериоз болсаңыз, кептірілген мандарин қабығын кофе ұнтақтықышқа салып, ұнтақтап, сүзбе, ботқа секілді тағамдарға бір шай қасықтан қосып жеңіз. Жөтел кезінде 2 ас қасық ұнтақталған қабыққа 1 стакан су құйып, 1 апта қараңғы жерде сақтаңыз. Содан соң сүзгіден өткізіңіз. Дайын болған су күніне 3 рет тамақтан бұрын 20 тамшыдан тұтыныңыз. Сіз таңертең 1 стакан ыстық су ішу арқылы ішек қарын жолдарын тазалай аласыз. Себебі ыстық су ағзадағы барлық артық заттан құтылуға көмектеседі. Сонымен қатар ұйқыңызды ашып, ерекше күш-қуат сыйлайтын қасиетке ие. Оны таңғы ас ішерден 20-30 минут бұрын тұтынуыңыз керек. 40-50 градуста қайнаған ыстық суға 1 шай қасық бал қосып ішуге де болады. Оның пайдалы тұстарына көп ұзамай көзіңіз жетеді. Өйткені бал қоспасыз жеке тұрғанда ешқашан бұзылмайтын тағамдардың бірі. Оған қоса асқазаныңызды тазартып, ағзаңызды жақсартасыз. Бір стакан ыстық су сізге бір күнге толық жететін жігерлік пен қайраттылық береді. Назарларыңызға таңертең бал қосылған су ішудің бірнеше себебін ұсынамыз. Ағзаны тазалауға көмектеседі, ас қорыту жолдарын жақсартады, бауырды қалыпқа келтіреді. Суға қалағаныңызша лимон шырынды қосуға болады. Лимон шырынының құрамында калий көптеп кездеседі. Ол тек ағзаға пайдасын тигізіп қоймай, күйзеліске ұшыраған жағдайда да көмегін тигізеді. Лимон шырыны қан қысымы көтерілуіне жол бермейді. Шетел оқымыстылары қандай да бір болмасын нәрсені әдетке айналдыру үшін 21 күн жеткілікті екенін айтады. Ал сіз бір стакан қайнаған суды ішуді бүгіннен бастаңыз. Құрметті көрермен қауым, осымен бағдарламамызға берілген уақыт аяқталды. Әр жұма сайын Көкше телеарнасынан 36-6 бағдарламасын жіберіп алмаңыздар. Сондай-ақ бағдарламамыздың әр санын koksetau.tv.kz сайтынан көре аласыздар. Бірінші байлық денсаулық екенін ұмытпағайсыздар. Амандықпен жүздескенше.